Жамбыл облысында бір апта ішінде 400-ден астам шетелдік азамат жауапқа тартылды. Заңсыз көші-қонмен күресу мақсатында 2-8 қазан аралығында Жамбыл облысында заңсыз келуші жедел профилактикасы шарасы өткізілді. Қазақстан Республикасының көші-қон заңнамасын бұзғаны үшін 413 шетелдік азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Шетелдіктердің аталған санатынан сот шешімімен ТМД елдерінің 175 азаматы Қазақстан Республикасынан тыс жерлерге шығарылды. Қазақстан Республикасының 34 азаматына қатысты Қазақстан Республикасы заңнамасын бұза отырып, шетелдік жұмыс күшін және еңбек мигранттарын тарту бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттамалар толтырылды. Шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдарды қабылдайтын жеке және заңды тұлғалардың бұзушылықтары үшін Қазақстан Республикасы 162 азаматы әкімшілік жауапкершілікке тартылды, деді Жамбыл облысы полиция департаментінің көші-қон қызметі басқармасының бастығы Арман Тұрдалиев. Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасын қасақана заңсыз кесіп өткен үшін Қырғыз Республикасының азаматына қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 392 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Бұдан басқа заңсыз көші-қон арналарын ұйымдастырған үшін Қазақстан Республикасының бірінші азаматына қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 394 бабы бойынша тергеу әрекеттері жүргізілуде. Жедел алдын алу іс-шарасы барысында көрші мемлекеттерде іздеуде жүрген екі қылмыскер ұсталды. Көші-қон заңнамасын бұзған шетелдіктерді анықтау бойынша жұмыс Жамбыл облысы полиция департаментінің көші-қон қызметінің тұрақты бақылауында.